Barşağınızğa sәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мынандай ерекше, өте дәмді пісетін жаппасай тағамын дайындайтын боламыз. Менің рецептіммен міндетті де жасап көріңіздер. Сіздерге кеңес беремін. Ол үшін видеоны соңына шейін тамашалаңыздар. Жасалу жолы өте оңай. Сіздерге осы жаппасай тағамы міндетті де ұнайтын болады. Ең алдымен біздер қамырын дайындап аламыз. Бізге су керек, жұмыртқа керек, тұз және ұн керек. Бір ыдыс алып, жұмыртқамызды салып, тұзымызды, суымызды құйып, әбден араластырамыз. Содан соң ұнымызды салып, қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз қаттылау болғаны жақсы. Міне қамырымызды илеп болдық. Қаттылау қамыр илеп алдық. Енді 10 минут тұру керек. Енді біздер салмасын дайындайтын боламыз. Бізге тауық еті, пияз, тәтті бұрыш, сәбіз және картоп керек, дәмдеуіштер керек болады. Осыларды енді рет-ретімен қуырамыз. Алдымен табамызды отқа қойып, майымызды қыздырып аламыз. Майымыз қызғаннан кейін тауық етін қуырамыз. Содан кейін пиязымызды, сәбізімізді және тәтті бұрышымызды рет-ретімен салып, қуырып аламыз. Мінекей барлығын қуырып алдық. Ендігі кезек дәмдеуіштерде осындай зира салыңыздар. Зира жаппасай тағамының дәмін ерекше келтіреді. Содан соң қара бұрыш дұз саламыз, дәміне қарай араластырамыз. Содан соң помидор немесе осындай огонек салсаңдар болады. Мен огонек салдым, 3-4 үлкен қасықпен салдым. Осылай барлығын араластырып аламыз. Содан соң картошкамызды саламыз соңынан. Міне қараңыздар. Міне барлығын қуырып болдық. Көкөністердің үстінен су құямыз. Су көкөністердің бетін жауып тұратындай, бетімен бірдей болып, батып тұратындай болу керек. Міне қараңыздар, осындай видеодағыдай болу керек. 10 минут пісіреміз. Оған дейін біздер қамырымызды жаямыз. Беш бармақтың қамырындай етіп жаймай жаямыз. Жұқа болу керек. Мінекей жаймамызды жайып болдық. Осындай болу керек жұқалығы. Қараңыздар, міне дастарханның суреті көрініп тұр. Жұп-жұқа болып жайылды. Енді осы жайманың үстіне сұйық май жағып шығамыз. Қолмен немесе шөткімен жағып шығуға болады. Барлық жаймаға түгелдей жағылу керек май. Міне майдың барлығын жағып болдық. Енді осы жайманы оқтаумен домалатып ораймыз. Оқтауға оралған қамырды осылай пышақпен кесеміз ұзынынан. Міне осылай төрт бұрыштетіп қамырымызды осылай кубиктеп кесеміз. Міне жартылай піскен салмамыздың үстіне жаңаға жайылған төрт бұрыштеп кесіп алған жаймамызды бірінен соң бірін үстіне қойып шығамыз. Осылай видеодағыдай етіп қойып шығасыздар. Міне барлық жайманы салдық, аузын жауып 20 минут пісіреміз. Мінекей осымен біздің жаппасай тағамыз дайын болды. Өте дәмді болып піскені көрініп тұр. Енді қамырын осылай алып, бүктеп,
тарелкенің шет жақтарына орналастырып шығамыз. Енді ортасына салмамызды саламыз. Осындай менде 2 тарелке шықты. Бұл үлкендеу тарелке менде. Қараңыздар, осы тағамды ыстықта жесеңіздер өте керемет болады. Жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Сіздерге алдағы уақытта одан да күшті ерекше рецептпен бөлісетін боламын. Осы жаппасай тағамын міндетті түрде видеоны көрсеңіздер, жасап беріңіздер. Отбасының бүкіл мүшесіне де ұнайтын болады. Осылай қамырға салманы салып, орап жейтін боласыз. Дәмі деген енді күшті болған. Дәмі өте ерекше. Жасап көріңіздер. Әсіресе балаларыңызға қатты ұнайтын болады. Жеңіл тағам. Міне барлық көкөністерді салынған. Ып-ыстықта жесеңіз енді күшті болады. Сондықтан да видеоны көрдіңіздер. Енді отбасы мүшелеріңізге жасап беріңіздер. Немесе қонақ келгенде осы тағамды ұсынсаңыз болады.